Бүгін еліміздегі орта білім беру жүйесін жан басына нормативтік қаржыландырудың тиімділігі мен кемшін тұстар талқыланды. Бұл жоба жарты жылдан бері Алматы, Ақмола, Шығыс Қазақстан, Ақтөбе және Оңтүстік Қазақстан облыстарындағы 63 мектепте пилотты режимде жүзеге асуда. Жоба бойынша орта білім беру жүйесіне қарастырылған қаражат мектепке емес, әр оқушыға жеке бөлінеді. Ал баланың оқу үлгерімі мен жеткен жетістіктері арқылы мұғалімдердің еңбек бағаланып, негізгі жалақыға үстемақы қосылады. Кей өңірлерде жобаға бөлінген қаражат мектеп күрделі жөндеуден өткізу, интерактивті тақта сияқты оқу құралдарын сатып алуға жұмсалған. Сондай-ақ бюджет қаржысының игерілуінде ашықтық пен жариялық жоқ, дейді мамандар. Қазіргі қаржыландыруда сонымен бірге стимулируші дейді. Үстіне үстеме төленеді. Сенің әр көрсеткен нәтижеңе сәйкес. Бұл енді оңай жұмыс емес. Статусын анықтау, бұның әр мұғалімнің еңбегін бағалау, бұл оңай емес. Сол себепті бірнеше жыл болу керек. Қазір енді 15 жылға бюджетке ұсынды.